Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы периодты мәліметтер регистрлері. Один из кәсіпорында мәліметтердің периодты регистрлері мәндердің өзгеру тарихын сақтауға арналған. Жалпы сіздер регистрлер не екенін өткен сабақтарда таныстыңыздар, жұмыс жасадыңыздар. Сол регистрлардың ішінде түрлері бар. Периодты регистрлер, айналым регистрлер. Со, келесі сабақта біз әрқайсына жеке-жеке қысқаша тоқталатын боламыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сол периодты мәліметтер регистрлері. Жаңағы айтып өткендей мәндердің өзгеру тарихын сақтауға арналған. Жалпы мәліметтер регистрлері өлшеу комбинациясы бойынша орналастырылған ақпаратты сақтауға арналған. Периодта мәліметтер регистрінің әдеттегіден басты айырмашылығы, онда типі күн болатын кезең деген қосымша жүйелік өлшем болады. Бұл объект туралы ағымдағы ақпаратты ғана емес, сонымен қатар кез келген уақытты алуға мүмкіндік береді. Периодты регистрлер үшін оның жалпы келесідей кезеңділік мәндері бола алады. Яғни секунд ішінде, бір күннің шегінде, ай шегінде, 90 шегінде, бір жылдың шегінде, немесе тіркеушінің позициясы бойынша дейді. Бұл не жаңа тіркеушінің позициясы бойынша деген қасиет. Егер тізімдегі жазу режимі тіркеушіге бағыну деп көрсетілген болса, ғана қолжетімді болады. Жалпы мәліметтер регистрінің, осы периодты мәліметтер регистрінің негізгі екі қасиеті бар. Ол периодтылығы және жазу режимі. Енді осы екі қасиетті қысқаша толығырақ қарастыратын болсақ, период бұл өлшем тізіміне қосымша өлшем қосуға мүмкіндік береді. Оның көмегімен көптеген мәселелерді шешуге болады. Мысалы, белгілі бір күнге өзектілігін ескере отырып, мәліметтер базасында ақпаратты сақтау. Периодты қолданудың көптеген мысалдары бар. Күн сайынғы валютаның мәнін сақтау, номенклатура бағасын сақтау дейді. Тағы сол сияқты. Келесі. Ақпаратты периодты тіркеудің басты ерекшеліктерінің бірі, бірінші және соңғы дизайн мәліметтер. Так, біз алдыға кетіп қалдық ау деймін қазір. Бірінші және соңғы дайын мәндерін алу мүмкіндігі. А, міне, келесі жазу режимі. Жазу режимі 1С-тің 8-де-2 және 8-де-3 версияларында бұл қасиет тәуелсіз немесе тіркеушіге бағыну деген екі мағынада болуы мүмкін. Бірінші жағдайда, егер тәуелсіз болса, жазбаларды бағдарламалық түрде де мәліметтер регистрі тізімінің формасынан да жасауға болады. Ал екінші жағдай, яғни тіркеушіге бағыну деген не тұрса, құжатты көрсету міндетті жазба тіркеушісі болады. Бұл белгілі бір шектеулер қояды, бірақ сонымен бірге жаңа мүмкіндіктер ашады. Регистр сведений менеджер объектісі регистрдің қорытындыларына жүгінуге мүмкіндік береді. Мәліметтердің мерзімдік тіркелімінің қорытындылары деп көрсетілген өлшемдер бойынша ресурстардың бірінші немесе соңғы мәндері түсініледі. Бұл жағдайда келесі әдістер қолданылады. Мысалы, получить последнее, получить первое. Срез последних, срез первых дейді. Енді бұл жерде получить деген әдіс не үшін керек? Бұл әдіс барлық регистр өлшемдері және период мәндеріне сәйкес келетін бір регистр жазбасының ресурстар мәнінің құрылымы ретінде қайтарады дейді. Келесі получить последнее. Бұл әдіс берілген күні қолданыстағы ресурстардың ағымдағы мәнін қайтарады. Егер ол берілген кезеңге дәл осы өлшемдер комбинациясы бойынша тіркелімде жазба таппаса,
Онда ең жақын кейінгі жазба ресурстарының мәндері бар құрылым қайтарады. Получить последнее деген, мен мысалы бүгін оған запрос жасасам, бүгінгі мәліметтер бойынша маған не қайтарады. Ал бүгін болмаса, бүгінге ең жақын ол кеше болды ма, алдыңғы күні болды ма, сол күн бойынша береді. Получить первое, бұл да осы әдіске ұқсас, бірақ егер жазба қазіргі уақытта болмаса, онда ең жақын алдыңғы жазбаның ресурстық мәндерін қайтарады. Срез последних және срез первых. Бұл жаңағы получить последний, получить первый әдістеріне ұқсас. Бірақ алдыңғы екеуін қолданған кезде бір немесе бірнеше өлшеу көрсетілмейді. Яғни алдыңғы жағдайлардағыдай құрылым қайтарылмайды. Бірақ мәліметтер регистрінің табылған жазбаларының деректерімен толтырылған мәндер кестесі қайтарылады. Келесі мәліметтер регистрінің өлшеу қасиеттері. Жалпы Адена 8.3 версиясының мәліметтер регистрінің өлшеу қасиеттерінде екі негізгі неге жағды көңіл аударуға болады, ол жетекші және негізгі таңдау деген екі жалауша міне мына жерде. Енді бұл жердегі жетекші деген бұл өлшемнің мәні болмаса, регистр жазбасының мағынасы жоқ екені туралы ақпаратты білдіреді. Яғни бұл жүйе өлшеуден мәнді алып тастағанда, жетекші өлшем мен регистр жазбасын да жояды дегенді білдіреді. Тек қана бір өлшем белгіленуі мүмкін бұл жерде. Келесі негізгі таңдау. Егер тіркеу тәуелсіз болса, алмасу жоспарына өзгерістерді тіркеу осы өлшемдер бойынша белгіленеді. Егер кезең бойынша негізгі іріктеуді пайдалану мерзімді регистрлер үшін кезең үшін негізгі іріктеуді қамтиды. Так, бүгінге осы. Келесі сабақта тағы басқа регистр түрлерін қарастыратын боламыз. Қазір дәрісті бір қарап шыққаннан кейін тест сұрақтарына жауап берерсіздер.